Я көптеген елдерде бала тәрбиесіне соның ішінде баланың мультипликациялық кино арқылы тәрбиелеуге ерекше мән берілуде. Я, мәселен, Жапонияда балаларға салт дәстүрін, өзара қарым-қатынасы этикасын, адамның ортада өзін ұстау мәдениетін мультфильм арқылы үйретсе. Ақыш бұл әдіспен математика, география, физика пәндерін оқытып келеді екен. Я, Руслан, сен білесің бе? Анимация өнерімен әлемде көш бастап тұрған қай ел? Енді баян қайлықтар шетелдік мульти өнімдерді көруге тыйым салған көрінеді, бірақ десек те осы ел алда келе шыққан қатардың бірі екен. Иә, ал біздің елде анимация өнері сонау 1967 жылы бастау алды. Бұл салада қазақтан шыққан тұңғыш мультипликатор Әмен Қайдаровтың еңбегі үлкен. Бүгінде мультфильмдерді қазақша сөйлетіп жүрген студиялар санаулы. Оның төртеуі Шымкентте болса, Астана, Алматы мен Көкшетауда да анимация орталықтары жиі кездеседі екен. Иә, Руслан, көрермендерімізді біздің мультипликация төңірегінде неге әңгіме қозғап кетті деген болар. Айта кетейік, бүгін 28 қазан халықаралық анимация күні. Ендеше экранға назар аударыңыздар. Халқымыздың біртуар тұлғасы Әмен Қайдаров салған дара сүрлеу бүгінде жалғасуда. Қазақ анимациясы өткен ғасырдың ішерегінде жасалған классикалық туындылармен мақтан алады. Техника мен технологияның дамуы нәтижесінде бұл күні анимация саласы да өзгерді. Бұл бүгінгі анимация студиясы елордада жасақталған. Ал оның арнайы мамандары атақты Әмен Қайдаровтың шәкірттері. Айналасы бірнеше жылдың аралығында олар көптеген анимациялық туындыларды дүниеге әкеліпті. Мұл керемет жердің аты жер ұйық деп аталады. Жер ұйық? Яса, жер ұйық. Әй, Асан! Әже! Төбіңі жай түскір, шығар қойларды өріске. Шығармашылық ұжым кезекті мультфильм дайындауда. Бұған дейінде олар Қазақ фильм студиясымен бірлесіп, көркем туындылар жасаған. 2D және 3D технология арқылы дайындалатын туындылардың алдымен сызба нұсқасы жасалса, кейін арнайы бағдарлама арқылы монтаждалады. Жұмыс барысында бүгінгі заманға сай графика қолданылады. Кез келген бір әдеби сценарийді анимациялық фильм қылып жасау үшін алғашқы кезең деп қояды. Анимациялық фильмді жасау негізі қалқарада үш кезеңнен тұрады. Алғашқы кезең, орта кезең және соңғы кезең деп. Бізде төрт кезеңде, бізде Қазақстанда төрт кезеңге бөлгеміз. Көркемдік шешім маңызды рол атқарады. Яғни ол кезде режиссер, қоюшы, суретші, сценарист солар маңызды жұмыстың негізгі басымдылығын атқарады. Не болса да, ол басын. Тапсам таптым, таппасам, таппасам баттым. Ал желмаям, кеттік. Хей, қош бол туған жер! Шығармашылық ұжымға байланысты, әр мультфильм бір жылға жуық уақыт аралығында дайын болады. Мұнда әр деталь маңызды, әсіресе кейіпкерді икемге келтіру және әр эпизодты шеберлікпен жасап шығу ұзақ уақытты талап етеді. Принциптарын, ол жаңағы Disney кезінде, ол қалыптасып қалған принциптар бар. Яғни соны қолданып, жақсы анимация жасауға болады деп ойлаймын. Жаңағы бізде даму байқалады, сол ақырындап, тама-тама көл болар демекші. Мысалы, жақсы бір анимацияға жетеміз деп ойлаймын. Ең анимация, жаңағы анимациялық фильмде ең басты жүк сол аниматорға түседі деп ойлаймын. Себебі оның басында сценарий жазылады, жаңағы идеясы барлығы талқыланады, ал одан кейін бүкіл жұмыс жаңағы аниматорға қалады. Сол секундына 24 сюжет салып, жаңағы бүкіл егер полнометражный толық метражды фильм болатын болса, жаңағы сол толық метражды фильмнің 1,5 сағатын әр секундын, секундына 24 сюжет салып, аниматорлар бүкіл жұмыс соларға алады.
Тірісің бе, Желмая? Штрихтар мен детальдардың үйлесімділігі арқылы анимациялық туындылардың жобасы жүзеге асырылады. Бұл сала көп уақытқа дейін кешеуілдеп келгенімен, бүгінгі күні қарқынды дамуда. Аниматорлардың айтуынша, алдағы уақытта қазақ анимациясы шоқтығы биік туындылармен толығады. Демек, бірнеше жылдың көлемінде көгілдір экран арқылы анимациялық туындылар көрермен көзайымына айналмақ.